Бұлар 11-ші шағын аудандағы 77 және 115-ші көпқабатты үйлердің белсенді тұрғындары. Екі үй арасындағы осы ашық алаңқайды ешбір құрылысқа бермейміз деп бекінген. Өжет әйелдер бұған дейін кәсіпкерлермен соттасып жүріп, жерді 3 мәрте қорғап қалған. Бұл жолда жеңіске біз жетеміз деп отыр. Жалымся того, что без конца говорим, отбиваем, кто этим руководит. Осы маңды қорғаштаумен күніміз өтіп жатыр. Бұл жерде жаяу жүргіншілер жолағы, көлік жолы аялдама болуы тиіс. Аялдаманы алып тастады, біреу гүл салон саламын дейді. Қазақстан кен ғой, тұрғысын басқа жерден. Онсызда үйіміздің асты толған дүкен. Тұрғындар даулап отырған аумақ Мәншүк Мәметова көшесі бойында орналасқан. Кәсіпке әрине қолайлы жер. Орталық ауданда, оның үстіне жолдың бойы. Құрылысшылардың учаскені қоршай бастағанына бір апта болған. Техникаларда келіне бастаған. Құрылыс басында күзетте отырған бір адамнан басқа жан болмады. Ол да бізбен тілдескен соң отырған вагонның есігін құлыптап тайып тұрды. Я не знаю, кто дает разрешение, тут не соблюдены нормы. Бұлар келісімді қайдан алатын білмейм, бірақ бұл жерде құрылыс нормалары сақталмағаны айдан анық. Қасындағы ғимаратпен ара қашықтығы 25 метр болуы шарт. Жерастымен коммуникациялық желілер өтіп жатыр. Бұл адам 12-ші шағын ауданда да гүл салоны деп нысан тұрғызған. Артынан ол сырахана болып шықты. Ертең біздің құбырларға қосылған уақытта жоғары қабаттағы пәтерлер жылудан, судан тарығатын болады. Тұрғындардың арманы бұл маңды көгалдандыру. Тал отырғызып, гүл егіп, орындықтар, балаларға әткеншектер қойып, тынығатын орын жасақтағымыз келеді дейді. Бірақ әзірге мұндай мүмкіндік тумай тұр. Я на жүретін жол жабылып жатыр полностью. На жақта машина жүреді. Қайда адамдар жүреді? Бірнеше жыл бұрында осы жерге келді. Халық қарсы болып салғызған жоқ, енді дұрыс емес қой. Одан остановка салсын, салғысы келіп баратса, цветочный. Барлық жерде солай ғой. Мен қарсымын, дұрыс емес бұл. Тем более мен екінші этаж, терезем жабылып қалады. Осы мәселеге қатысты қалалық құрылыс және сәулет бөліміне хабарластық. Мекеме басшыларын орындарынан таппадық. Бір апта бойы мекеме телефонына бірнеше мәрте қоңырау шалдық. Хатшы қыздан басқа адамның даусын ести алмадық. Кейін жазбаша түрде ресми сұрау жолдан байынша жауап бермейміз деп мәлімдеді. 22 маусым күні қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің басшысы Талғат Мадиярдың атына хат жолдадық. Өткен жұмада Талғат Мадиярдан жеке кәсіпкер Перизат Мұқатаеваға 17 мамырда 11 ықшамаудандағы 77 үй маңына гүл салонын тұрғызуға сәулет жобалау тапсырмасы берілді деген жауап келді. Хатқа редакция жауаппен келіспеген жағдайда сотқа арыздана алады деген кеңесі де қоса беріпті. Құзырлы органдарға құрылысқа қарсы тұрғындар арызданады. Олар соңына дейін баруға бел байлап отыр. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.